Құнанбаев Ескендір поэмасы. Осы жұрт Ескендірді біле мекен, Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы ер көңілді, мақтан сүгіш қызғаншақ адам екен. Филипп өлді, Ескендір патша болды, жасы әрен 21-ге толды. Өз жұрты аз көрініп көршілерге, көз алатып қарады оның солды. Сұмдықпен әскер жиып қаруланды, жақын жерден жау алып тұраттанды. Көп елді күтінбеген қырды жойды, ханды өлтіріп қаласын тартып алды. Жазасыз жақын елдің бәрін шапты, дарияның суында қандар ақты. Шапқан жерін бәрі де бұдан қылып, үкіметің қолына алып апты. Ескенді елде алмаған хан қоймады, алған сайын көңілі бір тоймады. Араны барған сайын қатташылып, жердің жүзін алуға ойлады. Қанышек қаһарлы хан ашуы кеп, атағынан қорқады жұрт қайғы жеп. Сол күні қошаметші айтады екен, ханның ханы патша, патша істеп. Атағы талай жерге он жетті, жердің жүзін алуға талап етті. Есепсіз әскер етіп жырақтанып, ескен елдеріне жүріп кетті. Алдынан шыға алмады ешкім мұның, бәрінде қорқытты келе жатқан жолдағының. Жан шықпады алдынан тоқтау жоқ, жердің жүзін жеке біліп алмақшын. Жүре-жүре бір елсіз шөлге түсті, алып жүрген суының бәрін ішті. Адам, хайуан, бәрі де бірдей шөлдеп, басына құдай салды қиын істі. Сандалды сар далада су таба алмай, шөлдеген жұрт қайтеді бос қамалмай. Қызметкерін бәрін де өлтірмекші, болыпты шөлдегенге шыдай алмай. Мысалы, астындағы атодағы ұшты, Ескендірде атының жалын құшты. Жалтырап сөйле берген бір нәрсеге, патшаның ат үстінде көз түсті. Барса бір сылдыр қаққан мөлдір бұлақ, таспадай бейне арттан шыққан құлап. Түсе сала Ескендір басты қойды, ішсе су өзгеше тәтті тымақ. Кеткен балық келтірді сонда тұрып, сол суға балықты алды бір жұдырып. Исі дәмі өзгеше болып кетті, таң қалды мұның бәрі суға жорып. Ескендір қолын айтты, бұл неткен су, бәрінде ішіп бұл суға бетін жүзу. Бір байеден осы су шыққан шығар, өрлеп барып үстіне тігелік тұр. Бұл салқын тәтті суға қаныңыздар, шап келер маған жан жұғынаңыздар. Менен қалмай бұл суды шапшан өрлеп, талқан қыл шаһарын алыңыздар. Жарлық шашты, қол жүрді суды өрлей, шаһарына жеткенше дамал көрмей. Көк пенбек темір киген өңкей батыр, тарттырып жөнеледі сырнай керней. Сол әскер суды өрлей талай жүрді, судың басы бір қоза шатқа кірді. Шаттан аузын бекіткен алтын қорған, қақпасы бекіт өлі көзі көрді. Қақпаны ашайын деп ханым тұлды, тұтқасын алай бұлай қатты жолды. Аша алмады қақпаны үміт үзді, ақылдасып тәуірек амал қылды. Долдық пен хан Ескендір ашуланды, ашуланып қақпаға жетіп барды. Дүбірлетіп қақпаны қағып-қағып, қақпаны аш деп барынша айғай салды. Ар жағынан қақпаның біреу келді, күзетші сол екен дыбыс берді. Қақпаны саған аша рұқсат жоқ, бұл құдайға бастай қақпа деді. Білмесен, мен Ескендір патша деген, жер жүзінің соғыста бәрін жеңген. Қақпанды аш, хабарындайды білдір маған, қорлығын өзім тауып көз көрмеген. Мықтымын де мақтанба, ақыл білсен, мықты болсаң өзіңнің нәпсіңді жен. Ішіттар көре алмасын, біреу сен, мұндай адам бұл жерге келмейді сен. Талпынған талап пене мен де бір ер, көп жүрдім кезде келді көрмеген жер. Ең болмаса халқыма көрсетейін, сый қылып белгі болар бір нәрсе бер. Қақпада лақтырды бір орамал, сыйым осы падишан нанау. Ішінде бір нәрсе бар ақыл берер, апардағы ойланып көзімді сал. Қақпаны қуанып қолын алды, сыялдым деп халқына қайта салды. Ішіне қараса, ішінде бір қос ек, бұл неткен мазағы деп антан қалды. Ашуланып сыйына болды кекті, ем болмаса білмеді сый бермекті. Осы мен сенбе деп ақырып, лақтырып жіберіп сол сүйекті. Жолдасы Аристотель ақылы мол, лақтырған сүйекті алады сол, ханға айтты, қасиеті бар бұл сүйекте, көзіне көрсетін хабардар бол. Аристотель хақы
әкімге жеке дара, ақыл сөзін тыңдамай барма шара. Таразыны әпкелді сүйек тұсау, бір жағына алтын сәп өлшеп қара. Бұл сөзге Ескендір де тоқтай қалды, таразыны құрдыртып ортаға алды. Қанша күміс пен алтынды салса дағар, бір кішкенді сүйекті аудармады.